Америкалық SpaceX компаниясы алдағы 2 жыл ішінде Марсқа 5 ғарыш кемесін шыруға ниетті. Бұл туралы X әлеуметтік желісінде компания басшысы Илон Маск мәлімдеді. Кәсіпкердің айтуынша, бәрі ойдағыдай өтсе, 4 жылдан кейін адамдар да ұшырылуы мүмкін. Ал егер дастан қиындықтар туындаса, қызыл ғаламшарға ұшу жоспары 6 жылдан кейін ғана орындалуы ықтимал. Кәсіпкер бұл бағытта ірі жобаларды іске асыруға техникалық проблемалардан кері бюрократиялық кедергілердің көп екенін айтады.